Елдегі тұрақтылыққа Қазақстан халқының, оның ішінде қазақ халқының қосқан үлесі ұшан теңіз. Бәлкім ұлтымыздың дархан пейілінің астары даламыздың кеңдігінде жатқан шығар. Өзім деп келгенде өзекке теппейтін тектілігіміз, жұмыр басты пенденің бәріне жаратқанның құлы деп қарайтын, дінге ділге беріктігіміз әсер еткен болар кім білсін. Әйтеуір қазақ бүгінде Қазақстан мемлекетін құраушы ұлт ретінде республиканың шаңырағын көтерді. Өзгелер соған уық боп шаншылды, кереге болып керілді. Осылайша сан ұлттың баласы тәуелсіз ел ретінде отауын тікті, отанын таңдады. Қазақ бауырмал халық, батыр халық, жебесі жерге түспеген, найзамен шаншып етжеген, қазақ деген батыр ел ешкімге намыс бермеген деп Сүйінбай айтқандай төрін ұсынар, бірақ төбесіне шығармас. Қазақстан халқының батырлығы арға бармай-ақ екінші дүниежүзілік соғыста дәлелденді. Елімізден 1,366,000 адам қатысқан екен, соның 497-сі Кеңес одағының батыры атанды. Қазір елімізде 9448 соғыс ардагері бар. Соның бір сыпырасы ел ордасы Астанада тұрады. Жасампаз шаһардың жасамыс тұрғындарының бір күнгі тіршілігін тілшіміз баяндайды. Жылы пайдалануға берілген мына үйде отан соғысының 70 ардагері тұратын. Қазір қариялардың қатары сиреді. 70-тен 50 қалды, 34-ті тыл ардагері, қалғаны қан майданның бел ортасынан оралғандар. Қарияларға құрмет ретінде бұл үйдің тұрғындары жертөлені жөнге келтіріп, мынадай демалыс орнын ашқан. Қазір бұл жер қариялардың жиі бас қосатын сүйікті орнына айналған. Кіріп көрейік. Келелі кеңес, аталы сөз, жарасымды әзіл. Салихалы ортада осының бәрі айтылады. Бұл қариялар әр тараптан ағып кеп, тоғысқан дариясында. Ымыртжасқа келгенде бас қалада бас қосты бәрі. Енді міне қуаныш қайғысы мен мұң мұқтажы ортақ жандарға айналды. Шәріпбай ақсақал ардагерлер алқасының төрағасы. Жасы 90-ға таяса да қимылы ширақ. Аулаға шықса өзге қариялар сияқты дамылдап бір отырмай. Алаңға барып, жастармен жарысып доп тебеді. Денен шынықтыру керек. Кейбіреулер бір 100 метр жерге де машинасын мініп жаяу бару керек, велосипедте жүру керек істеген. Кеттен қыла берсең, өмірің ұзақ бола береді. Шәріпбай Төлепов қолөнердің де кенде емес. Әлі күнге дейін инені өзі сабақтайды. Құрақ құрап, киім кешекті жамап жасқауда қимылы кез келген ісмер әйелден артық. Солдаттардікін тігіп бердіңіз ба киімдерін? Онда гимнастеркен тікпейсің ғой, жыртылып қалады, жамайсың. Жігітке қырық өнерде аз дейді ақсақал. Атын жүгендерінде қыламын. Егер бізде шауамыз пақтан шиітетін шығарық, ұршық үйретін. Түйенің жүнде үйретіп, мынаған бір ұршық қыла кеп беремін деді, ағаш табамадым. Шәріпбай Төлепов атадан қалған жалғыз тұяқ. Әкесінің түбіне жеткенде сол сұм соғыс. Боздақтың сүйегі жат жерде қалды. Әке артынан бала саттанды. 1943 жылдың қақаған қаңтарында. Ол әскер қатарында фашистерді Беларусь жерінен ығыстырып, Германияға дейін қуып барды. Оккупациялық жасақ құрамында болған соң, жеңістен кейін таваны күректей 4 жыл Берлинде қалуына тура келді. Елге тек 1949 жылы, сәуірдің 24-інде оралды. Ардагердің ұрпақтары бұл күнді жыл сайын атап өтеді. Қарты бар үй, қазыналы үй деп айтады ғой негізі. Қазақта. Сол үшін 8-іміз болсақ та бір жұмысты бастаудан алдым, келіп әкемізден ақыл сұраймыз. Әке осылай істесе қалай болады? Әкем осы не бір жол. Несіз болса да көп түкірген кісілер ғой. Ақылын айтады, түсіндіреді. Ал айтымшақ сақал Шәріпбай атаның құдайы көршісі. Қария Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының тумасы. Соғысқа аттанарда небәрі 17 жаста болатын. Алдымен ол Ақмолада 3 ай бойы пулеметті меңгеріп, Украинаны жаудан азат етуге аттанды. Оң жағынан қасыш ойнайды, жоғарыдан самолет қатысады, танкілерге де аттан. Қазан сағатта 7:30-8 бой басталды. Сонымен не керек, немістерді қашырдық, қудық. Шайқастардың бірінде снаряд жарықшағы тиіп, оңбай жараланады жауынгер. Дәрігерлер жас жігіттің оқ тиген аяғын кесіп тастауды оңай көреді. Алайда қайсар сарбаз аяғымды кессеңдер атып тастайым деп ақ халаттыларды аяғынан тік тұрғызыпты. Оң аяғымның жуан етінің бәрін сыпырып осколкі.
мына сол аяғымның жуан жілігін пытшын шығарды, бері қарай өтемей қалды жаңағы. Мен асамын дедім, ағар мен аяғымды кесетін болсаң, аяқ орында жоқ, анау атқа жасады, кеспеймін. Сонымен қалды жаңағы, кесімді алып қалдым да мәселен. Осы аяғымен 87 жыл жер басып тұрады. Соғыстан оралған бойда еңбекке араласты, үйленіп ұрпақ өрбітті. Бүгінде 7 баладан 27 немере, 12 шөбере сүйіп отырған жайы бар. Қазір 88-де атамыз. Осы уақытқа дейін бір басым ауырды, балдырым сыздады дегенді естімеппіз. Ауырса ауырып та тұрған шығар, енді сол балдарыма масыл болмайын, соны білдіртпей ешқашан жаңағы өзінің бір намысшылдығы сондай айтпайды ондайды. Айтмыш ақсақал мемлекеттің бүгінде ардагерлерге жасап отырған қамқорлығына дән риза. Елбасы жарлығымен 2009 жылы 2 бөлмелі пәтер алды. Зейнетақысы мен жәрдемақысы да әжептеуір. Ардагер бүгінде бейбіт күнге тәубе етіп, тәуелсіздік тұғырының биіктей беруін тілейді. Аман болсын. Бейбітшілік заман болсын. Балдар өсіп-өне берсін ұрпақтар. Жыл санап майдангер қарттардың қатары сиреп барады. Бүгінде Астанада 370 ардагердің көзі тірі. Сол 370 ардагердің 105-і соғыстан жаралы оралғандар. Олардың ерлігін ұрпаққа үлгі ету, құрметтеп қадір тұту бізге парыз. Гүлжазира Ғалиқызы, Қайрат Ізбасаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы.